Так, все, видео монтаждап болды. Мен бір енді демалайыншы или видео түсіремін ба, тағы да кеш кеш шығатын не. Так, хей, бәріне достар, сіздермен бірге мен, Данияр. И достар, короче, бүгін видеоде уже бүгінге дейін екінші видео. Мына есікті қойдым екен. Ладно, екінші видео. Біз және қалаға бардық, енді осы ауылға келдім мен видео түсіру үшін. Мен өзім бұрынғы ауылыма келмедім, енді ол жақта енді бармадым ол жаққа. Енді осы ауылда жүремін мен, енді ол ауылға бармай шығармын. Так, барып грядкамды жинап тастайын. Ей, былай тұрсай, менің грядкам ғой. Ей, мэр, не істеп жатырсың сен мына жақта? Не үшін жатыр? О, тұрдың ба? Сен огородты мен өзіме қайта алатын болдым. Е, қоймай, болмайды былай. Мен айттым ба, болады. Өйткені мен мэрмін. А то сен қазір ауылдан қуасың. Ема, жақсы. Анау не? Ол не істемесең, ағасы қой. А, жақсы, түсіндім, түсіндім, түсіндім. Так, все, ема, не дейді мынау? Мә, осылай огородым кетті. Көрдіңдер ма, ана артында бір люк тұрды ар жағында. Мен сол люктың астында бір нәрсе бар ғой деймін. Біз оған барайық десек, біз ана жердегі охраналар ұстап алады. Өтейін. Ей, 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 жібер. Саған неше рет айттық, ол жаққа өтуге болмайды. Мә, достар, өтуге болмайды екен. Ладно, так, огород алдық. Достар, менде бір идея болып тұр да. Біз қазір оның астына істейміз, барып тексереміз ба, не бар екенін. Сол кезде бізге қызық болады. Так, ол үшін маған заттар керек. А, менде креатив бар, креативтен заттар алып қоямын. Не, мен тұр примерно бір мэр. Қазір бастаймын ба деп тұрмын да, қазып. Так, давайте ана үйімнен ба, ойбай, қашып кетті. Так, достар, короче, ей, кет, ей, кет. Ойбай, достар, мына жақты сындырып қойыппын. Так, все, достар, енді біз қазір мына бізге есік керек. Как раз креатив бар екен, көрмейтін бір есікті алып қоя салайық, өйткені бізге қазір көрмеу керек емес на қазір случайда. Короче, примерно біз мына жақтамыз. Так, бір, екі, үш, үш, иә, достар, төрт, бес. Короче, көп не қазу керек. Енді қазір мен кирка мен не, лопата алайын. Так, так, кирка міне и лопата болды. Все, енді мына жерді қазайық. Так, опа, ема, так, опа, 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 енді опа, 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 так, опа. Осында опа дегенмен, мә, маған факел керек. Қазір факел алайын. Так, вот, мына факелді алайық та. Так, екінші алмасты алып алайық. Болды, факел бар. Опа, опа. Ол жерге біз далаға шықтық. Енді былай қаза берейік. Примерно бір осы жақтарда тұр. Енді біз осы жақтарға барып келейік. Так, вот, мына жаққа. Ой, мына жақта қояйық. А анау не? Енді тоқтаңдар. Чего, анау не мынау? Люк па, люк? А, мэр тұр, иә. Достар, ақырын сөйлейік. Так, сундуктың ішінде не бар екен? Иә, ашып қой. Ема, анау ашылмайды ғой. Как раз кирка бар екен, осындай. Опа, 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 ема, анау, опа, все. Базар, базар жоқ. Прям базар бар, то есть неге базар жоқ? Так, мына жақта ше? Да, мынау, достар, мынау ашық екен. Еба, мынау жабық. Мына көзге көрінетін жабық қой деймін. Так, опа, енді көрейік. Ема, мына, достар, мынау, мынау. Так, опа, еба, достар, мынау. Ойбай, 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 ойбай. Мына аппаратына қойып қояйық. Мынау, мынау не мынау вообще? Мэрдан мындай күтпеп едім мен. Мая, бүгін ғана келдім уже, бүгін ғана. Не не дәл сап тауып алдым. Да, енді бұған мэр қарайды ғой, иә. Біз сонда, достар, мына енді не істейміз? Енді бұл жақты көміп кетеміз ба, әлде заттар шығарып кетеміз ба? Менде бір идея болып тұр ше, достар. Бұны біз келесі бұны бірақ арнап түсіретін шығармыз. Подозрение ұстамау үшін жауып кетейік. Келесіде, достар, мен егер де не 10 ба, иә, сол 10 лайк жиналсам, егер де 10 лайк жиналсам, мен мэрді тонап кетемін. Қазір подозрение ұстамау үшін жауып кете салайық, салайық. Так, ема, достар, мен андай мэрді күтпеп едім. Так, еба, все, ақын дым болмағанда жүре берейік. Так, мэр, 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 не үшін мэр не огород өзіне алдың затты? Бұл маған керек болды да, бұл менің үйім алдында тұр екен да. Вот мен үйі. Так, достар, енді біз не істесек болады, ә? Не істесек болады дегенде, тез, тез, достар, 10 лайк жинап кетіңдер. 10 лайктан кейін мэр, мэрді, короче, не істейміз? Тонап кетеміз. Так, естімесін охраналар. В общем-то, иә, достар, енді тез, тез, тез 10 лайк жинаңдар. 10 лайктан кейін не істейміз? Аты қалай еді? Тонай кетеміз. Сендермен болған мен, Данияр, и давайте.